Шымкент қаласында 1700-дей жүргізуші салық төлеуден жалтарып жүр. Алды мемлекетке 6 миллион теңге қарыз. Құқық қорғау өкілдерімен жүргізілген рейдтік шара кезінде 35 көлік иесінен 16 миллион теңгеден аса қаржы өндірілген, ал 16 автокөлік айыптұраққа қойылған. Қала аумағында 13508 коммерциялық нысандағы объектілер тіркелген. Оның ішінде салық міндеттемелерін толық орындамаған 9750 нысандар бойынша хабарламалар қалыптасып, бүгінгі таңда бюджетке 474 миллион теңге өндірілді. Мүлік салығының мөлшері заң тұлғалар үшін 1,5%, ал жеке кәсіпкерлер үшін 0,5%. Салық базасы нысанның нарықтық құны болып табылады. Салық міндеттемесін толық орындамаған немесе мүлік салығын нарықтық құнын төмендетіп отырған төлейтін салық төлеушілердің жұмыс жүргізілуде. Ал сауда айналымы қатты өзгерген. Бұған дейін сыртқы сауда көшін Ресей мен Украина бастаған еді. Биыл көрсеткіш күрт төмендеп, Қытай мен Өзбекстан тіпті Түркиядан импортталатын тауарлардың көлемі артты дейді. 22 жылдың 5 айында сыртқы сауда айналымының сальдо теріс болып және 57 миллион ақш долларын құрады. Негізгі сауда серіктесі Өзбекстан болып табылады. Бұл елмен сауда саттық 137,3 миллион ақш долларын немесе жалпы тауар айналымы 24% құрайды. Сондай-ақ сыртқы сауда да Түркия елінен үлкен рөл атқарады. 88 миллион ақш долларын немесе 14% құрайды. Және Қытай 69,6 миллион ақш долларын немесе 12% құрайды. Осы үш елмен сауда саттық барлық тауарлар айналымының 50% құрайды. Қалалық мемлекеттік кірістер департаменті басшысының орынбасары шетел валютасына қойылған шектеу жайында сөз етті. 10 мың ақш долларынан асатын қолма-қол шетел валютасын елден алып шығуға тыйым салынса да, елемеген екі азаматқа шара көріліп үлгеріпті. Нұрлан Пайызов, Айбек Бекбау, Мирас Ашенов, Нар-Ньюс.